Өзгеде тақырыптар. Қызылорда облысында аудандық әкімшіліктер, мемлекеттік рәміздер туралы заңды өрескел бұзып, ғимараттарға ту мен елтаңбаны ілмей келген. Жаңа қорған және арал ауданы әкімдерінің мұны неге ескермей келгені түсініксіз. Бұл аздай Қызылорда қаласының өзінде басқарма басшыларының бір бөлігі ту мен елтаңба ілуді ұмыт қалдырса, енді бірі жаңалауды естен шығарып алған. Соның салдарынан мемлекеттік нысандарда түсі оңып, жыртылған тулар әлі күнге дейін ілініп тұр. Мұны арнайы тексерген комиссия облыс әкімдігінде өткен жиында мәлімдеді. Ал өңір басшысы Қырымбек Көшербаев жағдайды қатты сынға алып, кемшілікті жоюға 10 күн уақыт берді. Мемлекеттің 21 жылы біз әлі өзіміздің рәміздерімізді нетпесе қалай оны? Өзіміздің мемлекеттік қызметкерлерді көрсетпесе. Қажет болса, әнұранның текстін жаттап шықсын, тексетіп. Сонан бастау керек тәртіптен. Герді қойған не қаражат керек.